Ертеңнен бастап облыстағы барлық балабақшаның жұмысы тоқтайды. Тәрбиешілер не істейді? Жалақылары сақтала ма? Бүгін құзырлы мекеме басшысы тікелей эфир арқылы осы мәселенің мән-жайын түсіндірді. Сонымен қатар атаулы әлеуметтік көмек алып отырғандар мен төтенше жағдайда жұмыссыз қалғандарға берілетін төлем жайы да айтылды. Осайда балабақша төлемін жасағандар өтініш беріп, ақшасын кері қайтарып ала алады. Негізсіз ақша алынбайды. Тәрбиешілердің жалақысы 100% сақталады. Жеке болсын, мемлекеттік болсын, барлығының да еңбекақысы төленеді. Қазіргі таңда ертең күннен бастап балабақшаға балалар қабылданбайды, бірақ тәрбиешілердің қызметкерлердің еңбекақысы сол күйінде сақталады. Егер де қызметшілер, тәрбиешілер еңбек ақылы еңбек жаңағы демалысына шыққан болатын болса, сол ақылы еңбек демалысын екі бөліп алуына болады. Өйткені қазір мектепке дейінгі ұйымдардың тәрбиешілерінің еңбек демалысы 56 күнге өзгертілді биылғы жылдан бастап. Сондықтан екіге бөліп, мысалы 25 күн, 26 күн қылып бөліп алуына болады. Ал мектеп оқушылары сәуірдің алысынан бастап қашықтан оқи бастайды. Сабақ еларна, балапан телеарналарынан беріледі. Облыс бойынша қашықтан оқитын 144 мың оқушы бар. Қолдарында жоқ, техника жоқ, мүмкіншілігі жоқ ата-аналарында біздерде қазір отбасылардың списоктары бар. Сол бойынша мектептегі қазіргі таңда қанша компьютерлер бар, соларды бөліп беріп жатырмыз. Және облыстық бюджеттен қазіргі таңда жаңа қаражат бөліну керек мектептерге, қосымша компьютерлерге. Онда біз бөліп беретін боламыз. Бірақ бұл жерде бірінші кезеңде біз ұстаздарды қамтамасыз етеміз. Қанша ұстазда компьютер жоқ, өйткені олар негізгі сабақ беретін адамдар. Содан кейін балаларды қамтамасыз ететін боламыз. Төтенше жағдайға байланысты облыстық әкімшілік тарапынан арнаулы санаттағы ақтөбеліктерге 20 мың теңге беріледі. Қаржы 20 сәуірге дейін аударылады. Атаулы әлеуметтік көмек алу үшін тұрғындарға құжат рәсімдеп, сабуудың қажеті жоқ. Мамандар ортақ база мәліметтерін тексеріп, телефон шалып, қосымша сауалнама жүргізеді. Бірінші, екінші топтың мүгедектеріне, 16 жасқа дейінгі мүгедек балаларға, мүгедек балаларды бағып отырған ата-аналарға, балан кезінен бірінші топтағы мүгедектерге күтім көрсететін тұлғаларға, жалғыз басты, жалғыз тұратын зейнеткерлерге, қазіргі уақытта амбулаториялық ем алып жатқан әлеуметтік мәні бар аурулармен ауыратын тұлғаларға, күнкөріс деңгейінен төмен, бүгінгі күнге күнкөріс деңгейі 27666 теңге. Бұл отбасына да бір мезеттік 20 мың теңге көлемінде жәрдем беріледі. Ал 2090-да атаулы әлеуметтік көмек алушылардың құжаттары ЕГОВ электронды порталы арқылы қабылданады. Тағы бір ескеретін нәрсе, 1990-да 4 және одан да көп балалары үшін жәрдемақы мемлекеттік тағайындалды. Осы жәрдемақылардың барлығы 2090-да сіздердің отбасы табысына кіреді. Бүгінгі күнге Ақтөбе облысы бойынша 500-ге тарта отбасы 2090-ға атаулы әлеуметтік көмек ала алмауы мүмкін деген сонымен қатар қазіргі кезде жұмыссыз қалған азаматтарға 42500 теңге мемлекеттік көмек беріледі. Алайда ол тек ресми түрде жұмыс істегендерге төленеді. Зейнетақы қорында жинағы болуы қажет. Жұмыссыз қалғандардың тізімін жұмыс беруші рәсімдеп себебін түсіндіруі тиіс. Соңғы мәлімет бойынша жұмыскер өзі де өтініш жаза алады. Бәрі электронды үкімет веб-портал арқылы іске асырылады. Гүлнара Жолжанова, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.